Ордабасы ауданынан баратын таш жолдың үстінде жүк көлігі мен ВАЗ жеңіл көлігі соғысып қалды. Оқиға түскі сағат 15-тер шамасында болған. Жүк көлігі жүргізушінің айтуынша, жолдың шетінде тұрған жеңіл көліктің иесі кері қарай бұрылмақ болды. Мен аяқтан келе жатқанымда, ол кісі аяқтан кеп тоқтады, аяқ аужинаға тоқтады. Сол кезде артынан бір КАМАЗ өтті да, КАМАЗ өтуімен сразу разворот қылды. Разворот менің алдыма шықты, мен уже тормозды басып былай қарай алдым машинен. Solga karaya alan kezinde o kız kayıttan bir karaya razı olası koydu da sol kezde beni aldım oldu. Bu aydan çıkan kezde beni aldım oldu. O da ne kadar üstüm benim de bu arada çıktım. Soğukluğun saldarından iki kulüpte yoldan çıkıp gitti. Jeñil kulüptün içinde oturgan jolaushi kisi jeñil jarakat alıp, oğan apatty medicina ortalığının kızmetkerleri alğaşkı kömek körsetti. Eki kulüpke de yedäwiri materialda şıgın kelgen. Hazır jol apatına kay jürgüzüşünün kinali ekenin polisiya kızmetkerleri anıktap jatır. Сайрам ауданында техникалық қызмет көрсету бекеті тоналды. Түн ішінде белгісіз біреулер бекеттің темір есігін бұзып ашып, ішіндегі құны бірнеше миллион теңге болатын құрал саймандарын ұрлап кеткен. Мына Ақсукент 2 ауылында Ақсу автокөлік жол комплексіне белгісіз азаматтар есігінде кілтін бұзу арқылы кіріп, ішінде автокөлік жуу аппараттары мен автокөліктерді жемдеу аппараттарының жалпы сомасы 1 миллион 800 мыңнан асатын сомадай заттарды ұрлап кеткен болатын. Тәртіп сақшылары көп ұзамай осы қылмысқа күдіктілерді қолға түсірді. Олар жергілікті тұрғындар болып шыққан. Бұл дерек бойынша Сайрам ауданы ішкі істер басқармасының бастығының бұйрығымен арнайы топ құрылып, іздеу жұмыстары жүргізілді. Соның барысында осы қылмысты жасаған бірнеше жігіттер анықталды. Олар осы Сайрам ауданының тұрғындары болып шықты. Қолданылған автокөліктері Volkswagen анықталып, ол автокөлікте автотұраққа қойылды. Ал ұрланған заттардың барлығы тәркіленіп, қазір кезде иесіне қайтарылды. Қазір күдіктілер қамауда жатыр. Айғақ заттар тәркіленіп, тергеу амалдары жалғасуда. Осындай қылмыстық әрекеттерін алдын алу мақсатында облыстың барлық аудандарында учаскелік полиция бекеттері ашылуда. Сондай бекеттердің бірі тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Түлкібас ауданындағы Келте Машат ауылдық округінде де ашылды. Машат ауылдық округінде Кершетас ауылында учаскелік полиция пунктінің ашылу рәсімі. Бұл жерге аудан әкімшілігі, содан соң барып қоғамдық қауіпсіздік мүшелерінің қатысуымен осы жерде ардагерлер кеңесінің төрағасының қатысуымен осы жерде учаскелік полиция пунктін аштық. Келте Машат ауылдық округі аудандағы аумағы үлкен округтердің бірі. Бір шетінен екінші шетіне дейінгі ұзындығы 26 шақырымға жетеді дейді жергілікті билік өкілдері. Құрамында 7 ауылы бар. Осындай аумақты елді мекендерге полиция қызметкерлері қажет ақ. Біздің округімізде себебі көп мал ұрлықтары былтыр болған, біраз биылғы болды сап тиылып, біраз адамдарды ұстап, өзіміздің қоғамдық кеңес мүшелеріменен ортаға салып осы жерде сол келеңсіз жағдайдың бәрін орнына келтіріп отырмыз. Тағы да айтар едім, бұларға қазір өздерінің спецмашиналары бар. Былтырғы жылы аудан әкімшілігінің көмегіменен бүкіл компьютермен барлығы алып берілген болатын. Жалпы соңғы жылдың ішінде облыстық ішкі істер департаменті басшысының бастамасымен және жергілікті биліктің көмегімен оңтүстік Қазақстан облысында 201 учаскелік полиция бекеті ашылған. Тәртіп сақшыларына барлығы 364 арнайы автокөлік сатып алынды. Бір ғана Түлкібас ауданында соңғы жылдары 9 учаскелік бекеті ашылып жұмыс істеуде.